Сәлеметсіздер ме? Мен 418 жалпы медицина студенті Нұрсейіт Лаура. Жүрек аускультациясын жасау алгоритмі. Ең алдымен электрокардиография деген не екеніне тоқталсақ, бұл жүрек жұмысы кезінде туындайтын электр өрістерін зерттеу және де тіркеу әдісі. Электрокардиография бұл кардиологияда қолданылатын электрофизиологиялық аспаптық диагностика әдісі болып табылады. Электрокардиография нәтижесінде электрокардиограмма алынады. Бұл ЭКГ жүрек жұмысы нәтижесінде туындайтын және дененің бетінде жүргізілетін потенциалдар айырмасының графикалық көрінісі. ЭКГ жүргізуге негізгі көрсеткіштер. Бұлар жүрек тамыр ауруларын алдын алу және де ерте анықтау, кеуденің ауруы, ентігу, аритмия, физикалық немесе эмоционалдық жүктемелерден соң жалпы көңіл күйдің төмендеуі, асқыну қатері бар соматикалық немесе инфекциялық аурулар, алдағы хирургиялық операция және де жүктіліктің бірінші және де үшінші триместрі, ауыр науқастардың жағдайын бақылау үшін ЭКГ-ны қолданамыз. Жүрек аускультациясын бастамас бұрын бірнеше ережелерге мән беруіміз керек. Олар бөлме температурасы және де жарық әрі шусыз болуы. Екіншіден, фонендоскоп немесе стетоскоп құралын дайындап аламыз. Үшіншіден, науқастың жағдайына қараймыз. Жағдайы қанағаттанарлық болған жағдайда тік тұрған қалыпта жасаймыз. Жүрек аускультациясы 5 нүкте бойынша жасалады. Бірінші, митральды қақпақшаны тыңдау, өкпе бағанасын тыңдау, аорталық қақпақшаны тыңдау, үш жармалы қақпақшаны тыңдау, аорта қақпақшасын қайта тыңдау. Пациенттің киімін шешуін, яғни беліне дейін киімін шешуін өтінеміз. Келесі біз енді аускультацияны бастайтын болсақ, бірінші фонендоскопты алақанымызбен жылытып аламыз. Одан кейін аускультацияны бастауға кірісеміз. Ең бірінші біз митральды қақпақшаны тыңдаймыз. Ол үшін біз жүрек ұшы түрткісін анықтап алуымыз қажет. Ол үшін біз бұғана сызығы бойымен төмен линея мамиляристен 1 см ішке қарай орналастырып, яғни 5-ші қабырға аралыққа көлденең қолымызды қою арқылы тауып аламыз да сол жерді тыңдаймыз. Бұл кезде фонендоскопты қимылдатпай, яғни ұстауымыз қажет. Яғни тапқаннан кейін сол жерде ұстауымыз қажет. Бұл митральды қақпақшада бірінші тонды жақсы естиміз. Ол ұзақ әрі де баяу, үлкен үзілістен кейін тыңдалатын тон болып табылады. Екінші, біз аорта қақпақшасын тыңдаймыз. Яғни бұл кезде біз бұғана асты сызығымен екінші қабырға аралықты тыңдаймыз. Яғни бұл жерде аорта қақпақшасын тыңдау кезінде бізде көбінесе екінші тон жақсы естіледі. Екінші тон кішкене үзілістен кейін келесі бізде өкпе бағанасын тыңдау. Бұл аорта қақпақшасына қарама-қарсы, яғни сол жақтан екінші қабырға аралықта орналасқан. Өкпе бағанасына да екінші тон жақсы естіледі. Келесі үш жармалы қақпақша, ол үшін сол жақтан үшінші қабырға аралықты тауып аламыз. Ал оң жақтан 5-ші қабырға аралықты тауып аламыз. Яғни осы екі жерді тапқаннан кейін осының бекінген жері, яғни ортасы төстің семсер тәрізді өсіндісі болып табылады. Яғни сол жерді тыңдаймыз. Яғни бұл жерде бірінші тон, бұл жерде де жақсы естіледі. Келесі аорта қақпақшасын қайта тыңдау. Бұл сол жақ бөліктен бұғана асты сызығы бойымен 3-4 қабырға аралықты тыңдау. Яғни бұл жерде екінші тон жақсы естіледі. Енді біз қорытындылайтын болсақ, біз тыңдау барысында ешқандай шу естілмеді және де тондар қалыпты.